Тұрайық. Ай, ай, тұрайық. Әлі досым тұрмаған сияқты. Досым, тұр. Не болды? Тұрса, таң атыпты. Білмей аттым ғой мен. Қатты ұйықтап қаптық қой. Сағат қанша болды, көрші? Сағат 12 болыпты. Обед. Қой, кеттік. Кеше қол тимеді, кеше түнде өзіміз түнде келіп көштік қой жаққа. Мына заттарды әлі кіргіздірмеппіз ғой біз. Кеттік. Кіргізіп тастай салайық, иә. Кейін қаланы бір айналып қайтайық, қандай көршілеріміз бар екен. Сен екеуін ал, мен екеуін алайын. Давай, сындыра берейік. Мен өзім біреуін алдым. Кеттім, үйге кіргізе берейін мен. Давай. Аға, біреуін қоя сал екен ортасына. Қой. Кеттік қаланы, эле тамаша болайық, қарнымыз ашып кетті ғой. Далада жүрмін. Ой, тамаша болды. Екен ғой. Машинасы да екен. Кеттім, нақты басқа көріп қайтайық, ол қасымыз көршіміз ғой, кейін кіре саламыз. Арнайы. Қандай машинасы бар екен, ә? Арнайы. Бізде де бар. Қой, екен. Негізі үлкен қала екен, ә? Кеше қол тимеді, Нұрғиса. Иә, иә. Кеше өзіміз түнгі қаншада келдік? Бірде ма келдік қой көшіп. Сөйттік те ұйықтап қалдық. Заттарымызды да кіргізбегенбіз ғой, бір кейін. Тек кроваттарына қойып қойдық. Нормально үй екен, қала екен негізі. Кеттік, мына көршімізге кіріп көрейік та. Мынау көрші ішінде адам бар ма? Тук-тук, тук-тук. Кәдімгі кіре бер. Ей, кімсіңдер сендер? Біз Біз жаңадан көшпеген көршіміз деді. Жаңадан көрші дейсің. Кіргізесіз ба? Ей, кірме, саған кір дедім бе мен? Нұрғиса, бері кел, бері кел. Қаш, қаш. Кірші болмаңдар менің үйімде. Тоқта, бері кел, бері кел, бері кел, бері кел. Тағы бір рет тағы айтайық та, егер болмаса түнде келеміз. Кәдімгі мен өзім барып келейінші. Үйдің атын көріп келемін. Не Түк, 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 түк. Ей, тағы сенсің ба? Кеттім. Кірсек бола ма? Тамақ береміз, тамақ береміз. Не қыласың? Құры. Досым, досым, досым. Ишак екен ғой анау, иә? Мен бір ой таптым. Бегісей, қайдасың? Бегісін үйге кірейік та. Жоспар құраймыз ке. Досым, мен бір ой таптым да. Сен түнде шығамыз да, бірақ сен алдайсың да, алдынан шық та, мен артынан жайлап кіріп кетемін. Үйге ма? Иә. Или анау ұйықтап жатқанда кіріп кетеміз. Ұйықтап жатқанда кіріп кету керек. Қой, ондан кіргізіп кеттік, е. Машина өшіре салайыншы, мен машинада от алып тұрған еді негізі. Давай, давай. Чық, чық, чық. Қой, ұйықтап алайықшы, тағы уже біраз жол жүрдік тағы да. Мен неғып ұйықтаймын? Бопты. Қой, ұйықтап алайық. Ойбай, түн болып қалыпты ғой. Досым шақырайын. Досым. Не? Тұрсай. Мен тұрып алғам ғой. Келсей. Кеттік па? Давай, давай. Спай. Ей, кет, ұйықтап алайық. Тұрдық па? Тұрдың ба? Есік жауып кет. Тыныш, тыныш, тыныш. Бірінші үйлердің сырттан бәрін тексеріп қайтайық. Давай, тоқта. Жайлап жүріп отыр. Өзім мына Светті қоя салайын. Мына көрші маған ұнамай жүрші негізінде. Давай жүр. Ұнаған жоқ мына көрші маған. Бір жаман адам сияқты ше өзім ойымша. Бірінші қорғандарын көреміз. Сол адам. Бері кел, бері кел, досым. Бері кел. Бері кел. Мынаны қаза не тауып алғанымды. Қақпан болуы мүмкін, бара алмай ақ қой. Абайла. Иә, жаман нәрсе. Да, короче, несін, да. Светтерін де өшірмепті оны. Иә, қорғандарын бәрін тексеріп қайтайық. Осы көрші маған негізі жақпады ше, жаман көрші сияқты. Жай сөйле, жай сөйле. Иә, иә. Ойбай, ойбай, мына жақта бір нәрсе бар. Досым, мына жақта бір нәрсе бар, кіріп баршы. Тыныш, тыныш. Мынаны аша салайық, қашып кетуге. Или аузында сәлем қашып. Тыныш, дауыс шықты. Тыныш, тыныш, тыныш. Тоқта, ұйықтап жатыр. Сен аңда. Ақ бөлмесін ешкім жоқ, бері кел. Жайлап аңдиық. Үйін бәрін тексерейік. Үйін бәрі терезесін бәрі сынып кеткен неме бәле. Сой, ал жағанша өзіңнен өзі сындырайыншы. Ойбай, анау немене бәле қосып қойды? Білмеймін. Тиме, тиме, тиме. Асханасынан шықтық. Тоқта, тыныш. Ұйықтап жатқан сияқты. Ой. Ой, немене бәле? Тыныш, тыныш. Қоса қараңыз. Тыныш, тыныш, тыныш. Оят. Е, ояның не деп жатыр мынау? Тықыл, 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 тықыл. Есік. Тыныш, тыныш отыр. Ана оянған сияқты негізі. Ұйықтап жатыр қайтадан. Тыныш тоқта. Қате ұйықтап қалған сияқты. Ей, тұрды, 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 тұрды. Қой. Е, тыныш, ана тағы тұрған сияқты ғой. Біреулер жүрген сияқты. Тыныш, отырып ал, отырып ал, отырып ал. Тыныш. Үйімді көріп шығайыншы. Ван үйімді көріп қояйын. Тыныш. Ешкім жоқ сияқты. Қашып кетеміз ба? Кеттік, 1, 2, 3. Ей, мына жүрген дыбыстар шығып жатыр. Кімдер ол? Қаш, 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 қаш. Ей, беркеңдер! Ей, мына жаңағы балдар емес па? Е, жол жоқ мына. Ей, Беркен! Саған қайда қашып кетті анау? Кім? Амал жоқ, мен мына секірем. Таппай қалған сияқты ана мен. Таппай қалған сияқты. Тыныш отырып алайын. Шаршап кеттім, анадан қаша бер. Маған секілді үйге барып жатыр. Нұрғиса қайға кетті үйге? Біз бөлініп кеттік. Досым қайға кетті? Үйге біз бөлініп кеттік. Досым. Ей, ой, бүркелі. Шық дедім ғой мен сендерге жаңағыны. Тыныш, қашу керек. Қашу керек. Досымды салмаса жарар енді. Кет құрсын. Менің неғып бөлмеме кіріп жүрсіңдер дейді. Мені адастырып кетпекші болды ғой олар. Ұстап аламын оларды мен. Жоқ, досым. Бергеніңдер. Қаш. Белімді ауырып жатыр еді. Қоймадым. Кет барсын. Кет. Кет. Досым, досым, кет. Аяғымды ауыртып. Аяғым. Енді кірісу болмаңдар. Бергеш, досым, қайдасың? Үйге кір. Аяғым ауыртып алдым. Давай, сен итеріп жүрейін, давай. Давай, сен итеріп. Аяғым ауырып жатыр. Сен демалған. О, аяғым. Дәрі берші маған. Дәрі жоқ қой. Оф, ішіп алдым. Е, Бекел, ұйықтайық та. Қой, тағы да қарап жаным бір кесіп көрдім сондықтан. Не? Давай, секір, жүр, давай. Тыныш. Қарным да бір ашып кетті. Тамақ жеп алайын. Е, абай терезеден қарап тұр. Бекел, мына жақта аңдимыз. Кесін, кесін. Телевизор көрейін мен. Құрсын. Телевизор болсыншы. О, күшті жаңалықтар беріп жатыр екен. Көрейін. Чик-чик. Тыныш. Тамақ жеп жатыр ма бірнеше? Теледидардың дауысы естіліп жатыр, тыныш. Теледидарда не көрсетіп жатыр? Көрейік. Сәлем, көрші. Ей, мыналар сендер келе берме деп қанша рет айттым. Белім қақсап тұр. Аяғым да қақсап құрғыр. Йо. Мына сатыға да шыға алмаймын ғой енді. Жайлап, жайлап шығып көрейін. Мә, жол үй үлкен, адасып қалып, жоқ, мен өліп қаламын. Қазір сені аямаймын. Жоқ. Уф, достар, мен короче, досым қайда деген айтпақшы. Досым қайда мен? Ей, абайла. Бері кел. Ұйықтап алайық, тағы ұйықтайықшы, шаш. Түн болды да сен. Кел. Азан болып кетті. Ұйықта. Қойшы, ұйықтамаймын. Бопты, сен ұйықта. Әне, қарамаймын. Ей, досым, ұйықтап алайық та. Қарап келемін. Мен жаңа бір тез. Досым, келсе ұйықтап алайық. Келдің ба? Сен ұйқың келмей жатқан сияқты ғой, чё-то. Ұйықтамайсың ба сен? Бопты, мен онда сәл ұйықтап алайын. Е, көрші, сен бізді ұстап алдың ба? Жоқ, досым. Досым. Өздерің құтырдыңдар, сендерге бір айттым, екі айттым, үшінші. Жоқ, өлтірме. Енді мен Сәл ұйықтамағансың ба? Жоқ, Досым. Әлі ойнап жатыр. Мына не ол? Мына не ол? Мен білмеймін. Сен түсімде сен сәлем сені өлтіріпті ғой. Шын ба? Дұрыстап айтшы, келші, мына тұр. Сені сәлем анау көрші сені өлтіріп тастапты. Мені де өлтіріп тастады. Қорқып кеттім сөйтіп түсімде. Сол жаман көрші сияқты негізінде. Қой, ұйықтайшы. Болды, мен де ұйықтаймын, қойшы. Ұйықтайық.